Мына Сайын Шапағатов ауылының белсенділері хабарға шығып хабарласқан. Сайын Шапағатов ауылында ауыз су келіп тұрған құбырлар жарылып, бірнеше күннен бері үйлерді су алып жатқаны туралы. Ол жерде барып мәселені қарадық, жаңағы бірнеше белсенділерді алып, ол жерде бірнеше үй суға кетіп қалған. Мына бұрын тартылған құбырдың сапасыздығынан қазір мына беріліп жатқан судың давлениесі мықты дейді, құбырлар жарылып кетіп, бірнеше үй суға кеткен. Соның салдарынан жаңағы үйдің келіп тұрған газ құбырлары құлаған, үйлер жылусыз қалған, үйдің жаңағы астындағы фундаменттері кішкентай асат кіріп отырған, құдықтардан су кетіп қалған. Мына өздерің көріп жатсыңдар, күн салқындап жатыр, адамдар қазір жылусыз отыр. Мына құзырлы органдардан, әкімшілік тарапынан ешқандай әрекет болмағаннан кейін, бірнеше күннен бері адамдар жылусыз отқаннан кейін бізге хабарласты. Енді біздер құзырлы мемлекеттік мекемелерге хат жазып, мәселенің қандай екенін, неге болғандықтан, мүмкін мына тартылған құбырлардың сапасы болғандықтан болу керек, о баста тартылғаннан кезден. Егер осы күннен бері әрекет етпей, халықтың мұқтажын шешпей отқанына мәселесі бойынша тиісті соған лауазым тұлғалардың жауапкершілігін қарау мәселесі бойынша соны көтереміз, соны бақылауда ұстаймыз. Бұл жерде мысалға сыбайлас жемқорлық агенттігіне де хат жазуымыз керек. Мына әкімшілік тарапынан отырған қызметкерлердің мысалға ешқандай әрекет қабылдамай отқан бойынша әдеп кеңесіне де хат жазуымызға тура келетін шығар. Прокуратураға міндетті түрде ол қарайтын надзорный орган болғасын, соған прокуратураға хат жазамыз. Негізі жалпы облыстан 25 километр, Ақтау қаласынан 25 километр жердегі Сайын ауылындағы құбырлардың соған жауапты қылып, Ақтау ТВС-ке беруінің өзі заңды ма, заңды емес пе, сол мәселесін көтеруіміз керек сияқты. Себебі жаңағы халықтармен сөйлестік, бәрін тыңдадық. Себебі ол жерде мысалы ТВС-тің қызметкерлерінің келуінің өзі сол жаңағы таңғы 5:30-да құбырлар жарылған, суға кеткен кезінде тек қана сағат 11-де келіп жеткен.